Оңтүстікте оқушыларды 100% оқулықпен қамту мүмкін болмай отыр. Оның бірінші себебі түстіктің туу динамикасы жоғары. Мәселен, өткен оқу жылында облысымызда 560 мыңдай оқушы болса, биыл олардың саны 602 мыңнан асып жығылады. Екіншіден, елімізде білім стандарты жиі өзгеретін көрінеді. Салдарынан былтырғы оқулық биылға жарамайды. Мәселенің мәніне Мақсұт Айтжанов үңіліп көрді. Оқу жылының басталғанына бір жет өтті. Кітап дүкендеріндегі қарбалас басыла қойған жоқ. Өйткені кітап жетіспеушілігі бар. Оны облысымыздың бас педагогы да жоққа шығармайды. Тек биыл 4-ші, 5-ші, 6-ші және 11-ші сыныптың оқушыларына мемлекеттік қаржының есебінен 100% оқулық берілген. Қалған сыныптарды қамтуға қаржы қаралмаған. Яғни мектепте бар оқулықты пайдалануына тура келеді. Ол аздай біздегі білім стандарты да мың құбылатын көрінеді. Былтыр жылдың соңында мемлекеттік стандарт өзгерген болатын. Соған байланысты биыл біздің біраз кітаптарымыз жаңағы кітапхана қорынан жарамсыз болып қалды. Мысалы, 2-3 жыл бұрын шыққан кітаптар стандарт өзгеруіне байланысты биыл жарамсыз. Жығылғанға жұдырық деген осы. Бір өзгерістің салдарынан мектептегі біраз оқушы оқулықсыз қалды. Оған кейбір жауапты мамандардың салғырттығын қосыңыз. Салғырттық дегеннен шығады. Биыл оқу жылы басталғалы бері тиісті басқармаға екі бірдей олқылықтың орын алғаны туралы арыз айтылған. Екеуінде де оқулыққа қатысты кемшілік кеткен. Бір-екі не түсті бізге звоноктар, одан кейін мынау сайтқа жаңағы Төлебе ауданы бойынша, Шымкент қаласы бойынша артынан анықтағанымыз енді комиссия жіберіп, ол жерде жаңағы кітаптар алынған, толығымен алынған, бірақ жаңағы мектепке жеткізілмеген, немесе мектептің жаңағы қоймасында тұрған, бірақ жаңағы таратып беріп үлгермеген. Бірақ ол жаңағы екі факт бойынша Төлебе ауданы, Шымкент қаласында ол жаңағы өзінің шешімін тапты. Ел болашағы білімді ұрпақ, ал білімнің негізі кітапта. Осын ескерсек, оқушыларды оқулықпен қамтудың маңызы зор. Айгерім Дәулетбекқызы, Мақсұт Айтжанов, Ерлан Тұралиев, Олжас Байтуов, оңтүстік ақпарат.